Спорт жаңалықтарын жалғастырамыз. Бүгін футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы Словения құрамасымен кездеседі. Екі ел келесі жылы Германияда өтетін Еуропа чемпионатына берілетін жолдаманы сарапқа салады. Ел құрамасы аш тобында 9 ойыннан кейін 18 ұпай жинап, 3-ші орында тұр. Бұл топта Дания 22 ұпай жинап, құрлықтық доданың финалдық сатысына бір тур бұрын жолдама алды. Ал Словения құрамасының еншісінде 19 ұпай бар. Енді 2-ші жолдама тағдыры Словения мен Қазақстан кездесуінде шешіледі. Қазақстандық футболшылар жеңіске жеткен жағдайда өз тарихында тұңғыш рет Еуропа чемпионатының финалдық сатысына жолдама алады. Жеңіс күтеміз әрине. Бұл дейтін егемендік алған Қазақстанның 30 жылдағы тарихта болмаған жағдай, 18 ұпай алу дейтін біз үшін үлкен белес. Одан кейін жеңіс күтеміз, бірақ дегенмен де қалай айтады, олар үйінде ойнағасын барлығын салып, оларға былайша айтқанда тең ойында жетеді Словенияға. Шешуші ойын қазақ үшін енді не белгетеді, не белбеу кетеді дейді ғой. Тақымды қысамыз.